сәлем достар қалдарыңыз қалай болып жатыр бүгін көңіл күйлеріңіз қалай бүгін бізде өте маңызды сабақ бірақ маңызды сабақ деп қорықпаңыздар бұны түсініп алсаңыздар ағылшынның елу пайызды сіздердің қалталарыңызда деп айтуға болады шын неге өйткені бұл фундаменталды маңызды тақырып мысалға қазақ тілінде біз сөйлеген кезде біз үш уақытта сөйлейміз дұрыс па келер шақта осы шақта өткен шақта бұның ішінде біз жалғаудың қандай жалғау қоятынымыз қандай сөздер қолданатынымыз барлығымыз біз ә, білеміз бірақ біз ойланбаймыз өйткені бұл біздің ана тіліміз ағылшын тілінде де кез келген тілде де осындай үш уақыт бар осы үш уақытты дұрыстап біліп алсақ біз кез келген сөйлем кез келген ситуацияда ә, сөйлеп кете аламыз бүгінгі біздің сөйлесетін тақырыбымыз дәл осы үш шақ болады үш уақыт болады және де сіздер дайын болсаңыздар біз сабағымызды бастаймыз кеттік сонымен достар барлығы ыңғайлы болу үшін мен ә, біздің бүгінгі ақпаратты бүгінгі сабақты осындай кесте ретінде жасадым өйткені басында біз бұл кестеге қараймыз оған жүгінеміз бодан кейін ә, бізге керек емес кезде бұл кесте біздің басымызда осындай ә, құрылым ретінде сақталып қалады бұл кестеде не бар біріншіден ә, кестенің ішінде ә, бізде келер шақ үстінде ортасында осы шақ және өткен шақ астында содан кейін бізде қимылды орындайтын кісілер керек яғни есіндіктерден бастап көрейік біріншіден ең маңыздысы мысалға мен бұл бізде ай сен немесе сіз бұл бізде бір ғана сөз ю біз бұл бізде we олар they, енді мұқият болайық he, he деген бұл бізде ол бірақ қазақ тілінде бізде, бізде ол деген қыз балаға да ол балаға да айтыла береді ағылшын тілінде бұл бөлек ол бізде ол балаға he, қыз балаға she, ал егерде адам емес болатын болса ит неге адам емес жалпы неге жансыз нәрсе емес деп айтпаймын өйткені ит деген жануарға да айтыла алады жануар деген жаны бар нәрсе ғой сондықтан ол ит көбінесе жануарға да айтыла береді ал адам емес заттың осы заттардың заттардың барлығы адам болмаса ит деген сөзді қолдануға болады енді бізге етістік керек етістік кез келген тілдің орталығы кез келген келген сөйлемнің ішінде етістік бар қимыл бар біз бір нәрсе жасаймыз тамақ ішеміз ба ә, теледидар көреміз ба немесе достарымызбен сөйлесеміз ба бұның барлығы қимыл егерде біз осы қимылды және де үш жақта айта болсақ ә, біз өте үлкен жұмысты жасап қойдық деп айтуға болады Кестен, кестенің үстіңгі жағында бізде ә, сұрақ хабарлы сөйлем және болымсыз сөйлем енді Қа, біз хабарлы сөйлемнен бастап көрейік яғни хабарлы деген бұл жай ғана қарапайым сөйлемдер ә, мен теледидар қараймын менің ағам бар деген біздің қарапайым сөйлемдер хабарлы сөйлемдер ә, осы шақтан бастап көрейік осы шақтың аты ағылшында present. Present simple. бүгінгі біздің осы уақытта ә, осы уақытты талқылаймыз ә, жаңағы біздің кісілерді кестемізге орналастырамыз i you we they ә, біраз орына аударамыз he, she, it. неліктен аударатынымызды мен содан кейін түсіндіремін дәл осы осы шақтың ішінде мысал ретінде біздің алатын етістігіміз қарау watch. мына сөздің оқылуы watch. мынандай c және h деген қосындыны көріп тұрсаңыз бұның оқылуы ч уот басында осы етістікті алып көрейік екіншісіне содан кейін ораламыз осы шақта мысалға мен бір нәрсені көремін деп айту үшін ештеңені өзгертпейміз етістік қалай тұр солай қоя саламыз Watch болды i watch деген бұл бізде мен көремін you watch. сен көресің we watch. біз көреміз they watch олар көреді міне осы төртеуіне бізде етістік өзгермейді кез келген қимылды осында қоюға болады әлі де басқа мысалдар істеймін пока осы wоtch деген сөзді ала тұрайық ағылшын тілінің құрылымы сөйлемдердің құрылымы біраз өзгеше яғни мысалға мен теледидар көремін қазақ тілінде етістік ең соңында бірақ ағылшын тілінде етістіктің орны дәл кім немесе не деген сұрақтан кейін жүреді яғни мен бірден i watch. мен көремін енді барып не мысалға TV. теледидар i watch tv ең оңай осы бізде watch еш өзгермейді мына тың орнына кез келген етістікті қоюға болады келесі he she it. мынау біздің жаңағы ол ол және ол деген сөздер бұл жерде не өзгереді қазақ тілінде жалпы өзгеріс болады мысалға мен көремін сен көресің ол көреді иә yeah? қазақ тілінің өзінде бірнеше сан түрлі жалғау бар қазақ тілін оқитын адамдарға бұл кішкене оңайға соқпас ал ағылшын тілінде бір ғана жалғау қосатын хи ши итте бізде watch деген сөзге и қосылады яғни мына ә жерде менің қосылатын сөзім с кейбір кезде и с кейбір кезде ә жерде сіздерге түсінікті болу үшін с немесе ис деп қоямын және мысал одан кейін тұрады Watches. бұл жалғауды қосудың маңызы өте зор себебі мысалға мен көресің деп мен айтатын болсам әрине сіз мені түсінуіңіз мүмкін мен тілді үйреніп жүрсем бірақ полностью дұрыс болу үшін жалғауды дұрыс қойған жөн яғни мына үшеуіне хи ши ит бұл бізде болады отис ол көреді ол көреді қыз балаға және ол көреді жансыз нәрсеге деп айта берейік осы шақ хабарлы сөйлем бітті келесі келер шақ жалпы келер шақ а, яғни болашақ ең а, оңай түсінетін түсінуге оңай және қарапайым шақтардың бірі деп айтуға болады неге қараңыздар бұл жерде еш бөлініс жоқ мынау ай юu we зe hи ши ит барлығы бірге тұрады оған біздің қосатынымыз тек қана бір көмекші сөз бұл уил will болашақтың келер шақты көрсетеді және уиллдан кейін бізде кез келген етістік қояды ал біздің мысалымыз wотh көру яғни мен көремін деп айту үшін келер шақта мысалға ертең ол бізде i will watch you will watch we will watch they will watch. he will watch She will watch. it will watch. болды мына watch деген орнына кез келген қимылды етістікті қоюға болады алдында уил болатын болса бұл келер шақ деген сөз келесі бізде өткен шақ бұл жерде де еш бөлініс жоқ барлығы бірдей i you, we, they, he it. А, менің бұл жерде қосатын жалғауым болады мысалға етістікті қазақ тілінде қалай мен теледидар көремін ал егерде өткен шақта болатын болса мен теледидар көрдім ол теледидар көрді көрдіңіздер ме бізде өркен шақтың өзінің бір жалғаулары болады ағылшын тілінде де дәл солай бірақ бұл жерде жалғаудың бір коллекциясы емес тек қана бір жалғау қосылады бұл И-ди. Мысалы, немесе қарапайым сөзбен ед иди мысал ретінде жаңағы біздің очты аламыз Оч. енді біз бізде вотчт оқылуы вотч оны вотч қажеті жоқ осы бастан сразу үйрене беріңіздер Watched. I watched. мен көрдім You watched. сіз көрдіңіз We watched. біз көрдік They watched. олар көрді He, she, it. Watched барлығына бірдей ол көрді тамаша достар ағылшын тілінде бір ғана айта кететін нәрсе өткен шақ кішкене бір капризны лау келген шақ неге Ә, бізде өйткені барлығына иди қоса берудің мүмкіндігі ә, мүмкіндік жоқ ондай әрине етістіктердің үлкен пайызы ә, иди қосылатын етістіктер оларды аушын тілінде дұрыс етістіктер деп атайды алайда ағылшын тілінде бұрыс етістіктер деген ұғым бар дұрыс емес ә, олардың өткен шақта өздерінің формалары болады яғни оларға идидің қосудың қажеті жоқ неге олай бұл сөздер өте жиі қолданылғандықтан және ағылшын тілі жалпы әлемдік тіл болғанына өте ұзақ болды көптеген елдермен араласты жаулады соның нәтижесінде көптеген сөздер араласып кеткен сондықтан кейбір сөздердің өздерінің өткен шақтағы формалары пайда болды оларды біз қадам қадаммен Ө, жаттайтын боламыз өйткені бұл жалғаулар бұл естіктер жалпы жиі қолданылатын сөздер мысалға солардың біреуі go гоу дегеніміз бару бұл өте маңызды етістік бару деген етістікті біз өте жиі қолданамыз оның жақшаның ішінде мен көрсетіп қойдым өткен шақтағы өзінің формасы болады Went. оның оқылуы went. бардым бардым барды, барды маңызы жоқ бастапқыда осы етістіктердің екінші формасы болатын болса осылай жақшаның ішінде көрсетіп отырамыз мұндайға сіз үйренесіздер одан кейін барлығы оның жатталып қалады және яғни мысалға мен мында бардым деп айтатын болсам мен go at деп айтпаймын мен went деп айтамын I went мен бардым you went сен бардың we went біз бардық they went олар барды he went ол барды she went, it went ол барды тамаша достар бұл біздің хабарлы сөйлемдер болды сіздерге тағы түсінікті болу үшін мен тез тез тағы да бір етістікті алып осы кестеге қойып шығайын мысалға help. Help дегеніміз бұл көмектесу мына жерде осы шақтан аламыз бірден менімен мен бірге жасап отырыңыздар ойланып отырыңыздар мен біраз пауза жасаймын i ou we e не өзгереді жақсы хелп ешнәрсе өзгермейді өзің қоям. He, she, ит болатын болса не болады хел helps. helps. he ши ит хелпс жақсы келер шақта не болады жақсы will, help. барлығы да оңай қарапайым барлығында бір жүйе бар көріп тұрғандарыңыздай help ол бізде дұрыс етістік егерде ол бұрыс болатын болса мен оның бірден екінші формасын көрсетуші едім оған иди қосуға болады сондықтан мен helped деп айтамын мен көмектестім сен көмектестің и тағы басқа керемет достар енді ә, бізде осы үш шақтағы хабарлы сөйлем шыққаннан кейін біз сұрақтарға барамыз сұрақтарды қалай істеуге болады окей okay, достар енді сұрақтарға оралайық жалпы кез келген сөйлем кез келген тілдің құрылымын оның ерекшеліктерін білу үшін біріншіден өзіміздің ана тілімізде ә, жақсы сөйлеуіміз қажет және де оның құрылымын түсінуіміз қажет Ғым, кез келген тіл бұл ә, тірі жүйе ә, бұл құрылым сондықтан ә, бұның барлығын біз түсініп алатын болсақ екі тілдің арасындағы айырмашылық және ұқсастықтарды білетін боламыз қазақ тілінде сұрақтар қалай жасалады ә, мысалға сен тамақ ба ә, сен ұйықтадың ба ә, сен ә, алматыда тұрасың ба немесе ң менің айтқаным дұрыс па бізде көмекке келетін көмекшілер ә, жалғаулар бұл ма, ме, ба, пе сияқты сұрақ, сұрақтың жалғаулары ағылшын тілінде сұрақтар көмекшілер арқылы жасалады бірақ олардың көмекшілері ә, сөйлемнің басында болады алдыңғы жағында болады біздің ма, ме, ба, пе сияқты аяқ жағында емес осы шақтан бастаймыз осы шақтың көмекшісі бұл бізде ду жаңағы біздің адамдарымыздың алдында қойылады кестеміздегі сұрақ міне міне сұрақ мына екі шақпақтың ішінде болады Do. Uh, watch деген сөзді сол баяғы мысал ретінде алатын болсақ Watch. бізде сұрақ шықты мысалға do you watch? сен көресің ба do I watch? мен көремін ба do we watch? біз көреміз ба do they watch? олар көреді ма бастапқыда сөйлем құраған кезде мына кестеге қарасамыз болады ең бірінші do, одан кейін кім одан кейін не істеді do you watch do we watch болды He, she, it де не болады жаңағы мына жердегі и do ға барады осы do ға қосылады и оның орнына бізде пайда болады Das. Das. сәл үлкен қылайық о, үлкен болып кетті жалпы дегеніміз мына хи шидің алдында болады жаңағы біздің етістік енді с жоқ дуға кетіп қалды және өзімен өзі қалады бұл жерде етістікті өзгертудің қажеті жоқ. Көліп, па достар мына жақтарда етістік өзгеріп отыратын болса мына жақта олар вообще өзгермейді пайда болатын тек қана көмекшілер Does he watch? ол көреді ма Does she watch? ол көреді ма Does it watch? ол көреді ма барлығы ол қазақ бірақ біз уже оларды ажырата аламыз иә осы шақтағы көмекші екеу. Do does кеттік ары қарай will жаңағы will алдыға шығып кетеді де ол өзімен өзі жеке дара көмекші болады will мысалға You watch. болды сұрақ дайын Will тек қана жай ғана бірінші орынға шығып кетеді will you watch? сен көресің ба will I watch? мен көремін ба will we watch? біз көреміз ба will they watch? олар көреді ма will he watch? will she watch? will it watch? болды келер шақта түсінікті де ойлаймын өткен шақта бізде болады did дид дегеніміз ол да өткен шақтың көмекшісі ә, мына дудың өткен шағы деп айтсақ болады ә, бұл жерде бізде етістіктер өзгермейді дәл солай пайда болатыны Watch болды did i watch? did you watch did we watch did they watch did he did she did it watch? барлығы бірдей енді ә, кез келген мына жердегі басқа бір етістікті алайық мысалға тыңдау тыңдау дегеніміз listen. Listen. мен оны қойып шығамын мына жерге мысалға оның орны мына жерде liteн will I listen will you listen деп кете береді мына жерде де лиссен алатын орны бірдей мен сіздерге асықпай түсіндіріп жатырмын бірнеше мысалмен барлықтарыңызға точно түсінікті болу үшін егер де уже все түсіндім десеңіздер келесі бөлікке өте берсеңіздер болады көрдіңіздер ма лисеннің орны тура отчтікі сияқты мінекей достар сұрақтарымыз дайын мына төрт көмекшіні жаттап алсақ болды олардың орнына жанай кім деген сөздің алдында тұратынын жаттап алсақ болды ағылшын қалтамызда келесі болымсыз сөйлемдерге өтеміз болымсыз сөйлемдерде қазақ тілінде қалай істелінеді мен тамақ ішкен жоқпын мен тамақ ішпеймін мен ойындар ойнамаймын бұл жақта да өздерінің бір жалғаулары бар екен көріп тұрмыз иә енді ағылшын тіліндегі болымсыз сөйлемдердің құралуы түсінуге оңай өйткені бізге уже белгілі заттар бар бұл жерде жәнегі біздің көмекшілер осы жаққа өтеді яғни бірінші ай мысалға мына төртеуіне i you we they. бізде болады ду Not not дегеніміз бұл жоқ деген сөз иә оны қысқартуға болады don't деп жіберсек болады don't енді еттігімізді қоямыз мысал ретінде сол баяғы watch алайық i don't watch. мен қарамаймын you don't watch. сен қарамайсың we don't watch. біз қарамаймыз they don't watch. олар қарамайды жаңағы does not деген мына келеді иә yeah? ноттың қайда келгенін түсіндік қой he does not she does not оны қысқартып тастаймын сразу doesn't he doesn't watch she doesn't watch it doesn't watch ол көрмейді ол көрмейді ол көрмейді а, сіздер толығымен do not watch does not watch деп айтсаңыздар болады қысқартсаңыздар да болады бұл жерде ешқандай бір қатып қалған ереже жоқ Ә, келесі келер шаққа өтеміз кішкене ә, скорость қосамын өйткені ә, сіздер кестеге біраз үйреніп жүйеге біраз үйреніп қалды деген бір үмітім бар ә, бұл жерде бізде will not таңалатын нәрсе жоқ will not, жаңағы will ә, оның асына not ә, қасына not қосылады Қысқартам десеңіздер мынаның қасына немесе қасына емес Тауа, Want деп қысқартуға болады біраз бет әлбеті өзгерді бірақ мағынасы сол Want дегеніміз бұл яғни бір нәрсені істемеймін болашақта ал біздің етістік watch мысалға мен көрмеймін болашақта тоже барлығына бірдей келер шақта өткен шақта жаңағы біздің did мына жерге өтеді и ол айналады did not деген сөзге қысқартатын болсақ didn't. didn't watch болды i didn't watch, you didn't watch, we didn't watch they didn't watch he didn't watch, she didn't watch, it didn't watch. керемет кез келген естікті мысал ретінде түсіндіре кетемін мысалға үм, Change. өзгерту жаңағы мына ч деген естілетін білеміз ғой чaнge uh, i don't change you don't change we don't change they don't change he doesn't change she doesn't change it doesn't change i didn't change you didn't change we didn't change they didn't change he didn't change she didn't change it didn't change i won't change you won't change we won't change they won't change he she it won't change bulbuchi among the Takrup. Ә, біліп практикадан өткізіп жаттап алсаңыздар болды достар барлығын сіздер ары қарай оңайлықпен аласыздар бұл өте маңызды ең маңызды нәрселердің бірі үш жақта сөйлей алып мына етістіктердің орнына кез келген етістікті қоя алатын болсаңыздар болды сіздің барлық сөйлемдеріңіз дайын тек қана ә, сөздерді бір жаттап практикадан өткізіп алсаңыздар болды ендігі мына біздің бүгін мен түсіндіретін сабағым бітті ә, сіздерде тек қана практикалау осы бір негізгі тақырыптарды біз басында өтіп аламыз да оның барлығын сол екі ай бойы жақсылап тұрып бекітетін боламыз әрине жолымызда тағы да бір жаңа нәрселерді қосып отырамыз онсыз болмайды бірақ ең негізгі заттарды сразу басында беруге тұрсамын. потому что ә, сразу сіздерде бір түсінік пайда болады и мотивация пайда болады деген ойдамын енді сіздер ары қарай практикалық жаттығуларды істей берсеңіздер болады goodby